Қазақстанда бүгіннен бастап шетелдік автокөліктерді заңдастыру басталды. Осы орайда алғашқылардың бірі болып мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына жүгінген азаматқа темір тұлпардың тіркеу номері табысталды. Шара барысында сала мамандары заңдастыру бойынша туындаған сауалдарға жауап беріп, ережелерді түсіндірді. Андрей Кусков темір тұлпарын осыдан 3 жыл бұрын Ресейден сатып алған. Шетелдік автокөліктерді заңдастыру туралы заңды естісімен өтініш беруге шешім қабылдапты. Екі күннің ішінде жауап келді дейді ол. Енді міне көлігіне алғашқы болып тіркеу номерін алған азамат атанды. Машину приобретал 3 года назад. Volkswagen маркалы машинаны көршілес мемлекеттен сатып алдым 2016 жылғы. Барлық құжаттары дұрыс болатын. Жақында заң туралы естіп, заңдастыру туралы өтініш бердім. Көп күттірмей жауабы да келді. Енді ресейлік досым сол жақтан есептен шығаратын болады. Шетелден автокөлік сатып алған азаматтар үшін ыңғайлы болды. Заңдастыру ең біріншіден шетелдік көлік иелеріне Қазақстан аумағында кедергісіз жүруге мүмкіндік береді. Азаматтар есептегі жеңіл автокөліктер шағын орта сыйымды лықтағы автобустарды тіркеуге құқылы. Өтінім беру 2023 жылдың 1 шілдесіне дейін жалғасады. Шара басталған алғашқы күні орталыққа 70-ке жуық өтініш келіп түскен. На сегодняшний день орталыққа жүгінгендердің көпшілігі заңдастыруға қойылатын талаптар мен ережелерді білу мақсатында жүгінді. Қазір 70 өтініштің 7-сі мақұлданды. Бірінші кезеңнен өтті. Қажетті құжаттар қарастырылып, кедендік тексерістер жүргізілді. Қазір 3 автокөлік криминалдық тексеруден өтті. Ал бір тұрғынға тіркеу номері табысталды. Сала мамандары заңдастыру бойынша басты шарттарды тағы бір мәрте еске салды. Автокөлік Қазақстанға 2022 жылдың 1 қыркүйегіне дейін әкелінген болуы керек. Сонымен қатар, криминалдық есепте болмауы да басты талап, және басқа мемлекетте бұрынғы тіркелген жері бойынша есептен шығарылуы тиіс. Қызмет алушы электрондық кезек талонын алады, содан кейін өтінім беріледі. Кейін сату, сатып алу құжаттары, жеке куәлік тексеріледі. Кейін QR-код арқылы төлем жасауға болады. Құны 200 мың теңге. Мемлекеттік номер үшін құны 9660 теңге. 90 минуттың ішінде толығымен заңдастырылады. Сонымен қатар, азаматтар өтінімді үйден шықпай-ақ электрондық үкімет порталы арқылы бере алады. Құжаттар арнайы тексерістен өткеннен кейін автокөлік иесіне тіркеу құжаты туралы хабарлама келіп, нөмірлік белгі табысталады. Жанар Ержанова, Алибек Султанов, Қостанай телеарнасы.